Қазалы ауданында да екі бірде білім ошағы ашылып, пайдалануға берілді. Осылайша облыста апатты мектеп мәселесі түбегейлі шешімін тауып отыр. Аудан орталығынан шалғайда жатқан Шиелі ауылының мектебі де апаттық жағдайда деп танылған болатын. Енді міне бұл мәселе шешімін тауып, жаңа білім ошағы бой көтерді. Айта кетейік, осыдан 4 жыл бұрын облыс бойынша 37 апаттық мектеп болса, бүгінде олардың барлығы да жойылды. Мектептің ашылу салтанатында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстем ауылдағы ағайынға осындай жағымды жаңалықты жеткізді. Елбасы атқарушы органдардың алдына 2020 жылға дейін 3 ауысымды мектептерді, апат жағдайдағы мектептерді толық жоюды және 3-6 жастағы бүлдіршіндерді мектепке дейінгі тәрбиемен 100% қамтуды тапсырған болатын. Осы міндет мақсаттар Қызылорда облысына толығымен орындалған. Биылғы жылдың өзінде 12 апат жағдайдағы мектептердің құрылысы жүрді. Мінекей осы жаңа оқу жылының қарсаңында осы апат жағдайдағы мектептердің барлығы да ашылды. 9 сыныптық негізгі мектеп 50 орынға лайықталған. Мұнда оқушылардың сапалы білім алу үшін барлық жағдай қарастырылған. Жаңа оқу маусымынан бастап ауыл балалары заманауи лингафонкамер ретінде ағылшын тілін үйренетін болады. Үкіметіміздің бізге жасап жатқан, елбасымыздың бізге жасап жатқан осындай үлкен жетістігіне өзіміз шын көңілден ризашылығымызды білдіреміз. Жылдан жылға білім саласында талап күшеюде, сондықтан аудан орталығынан шалғайда жатқан елді мекеннен де мынадай жаңа ғимаратта болашақта сапалы біліммен қаруланған, саналы тәрбиемен қаруланған озат үлгілі оқушыларды тәрбиелеп шығамын деп мен ұжымымның атынан сенім білдіремін. Сондай-ақ жаңа мектепке Майдакөл ауылының тұрғындары да қол жеткізді. 200 орынға лайықталған еңселі білім ордасында 183 оқушы сапалы білім мен тағылымды тәрбие алмақ. Біз бұндай мектепте оқыған жоқпыз, бұндай мектепте жұмыс жасаған жоқпыз. Бірақ сонда да болса біздің бүгінгі балдарымыз бақытты, мұғалімдеріміз бақытты. Себебі осындай зәулім екі қабатты мектепке қол жеткізуі елбасының саясатын қолдау арқасында жетіп отырмыз. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында болашақта ұлттың табысты болуы оның табиғи байлығымен емес, адамдарының бәсекелік қабілетімен айқындалады деген болатын. Міне осы орайда жаңа оқу жылы қарсаңында ашылған білім ошақтарында бәсекеге қабілетті, білімді де білепті, саналы да салиқалы ұрпақ тәрбиеленіп шығатынына кәміл сенеміз. Әкімжан Жолтаев, Ахан Алиев, Қанат Махамбетов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.